Саламатсызбы. КСРУ тарихы пәні бойынша дәріс тақырыбы. КСРУ-да тоталитарлық жүйені қалыптасу және бекітілу. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. КСРУ-да тоталитарлық режимнің қалыптасуына сипаттама беру арқылы студенттердің білім-білікті қалыптастыру. Иосиф Виссарионович Сталиннің жеке тұлғаға табыну туралы мағлұмат беру арқылы анализ жасау. Студенттердің ойлау қабілетін үнеме жетілдіру мақсатында жаңа тақырыптың мазмұнын дамыта отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, талдауға үйрету. 1930 жылдардағы саяси процестер, гулактардың құрылуы және КСРУ-да жаппай қуғын сүргіннің басталуына талдау жасау. 1936 жылғы конституция КСРУ-ны ұлттық көп ұлтты мемлекет деп жариялануы сипаттама беру. КСРУ-ның 1933-1941 жылдардағы сыртқы саяси қызметі. Европада ұжымдық қауіпсіздік жүйесін құру әрекетіне тарихи деректер арқылы студенттерін көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Құрметті студенттер, тоталитарлық режим. Қоғамдағы мемлекеттік билік бір топтың, бір партияның қолында шоғырланған елде демократиялық бостандық пен саяси оппозицияның болуына тыйым салған режим. Бұл деген қысқаша анықтама берілген тоталитарлық режим деген. Тоталитарлық бұл сөз латын сөзінен шыққан тоталис деген. Мемлекет жеке адамның барлық істерін бақылауға алады. Тоталитарлық режимде қандай сипаттама берсек, осындай тек бір партия билік жүргізеді. Басқару қатан түрде бір орталықтан жүргізіледі. Бір идеология ғана жарияланады. Еркін пікір айтуға тыйым салынады. Ұлтты жойып жіберу саясаты. Осындай қалыптасқан саясат жүргізілген. Репрессия күш қолдану мемлекеттің ең негізгі функциясы болып табылады. Репрессия бүтіндей жою, басып жаншу мақсатында жүргізілетін жазалау шаралары. Құрметті студенттер, Иосиф Виссарионович Сталиннің жеке тұлғаға табыну. 1930 жылдары КСРУ-да социалистік қатынастар орнығып болды. Мемлекеттік меншік нығайып, өндіріс құрал жабдықтарына қоғамдық меншік орнап, шаруалар жерден шеттеліп жатты. 1936 жылы КСРУ конституциясы қабылданды. Бұл конституция әміршіл әкімшіл жүйені нығайтты. Қазақстан 1920 жылдардың екінші жартысымен 1930 жылдары бірінші рет феодализмнен капиталистік қоғамға соқпастан социализмге өту идеясын жүзеге асыру әрекеті жасалды. 1930 жылдары Қазақстан жөніндегі саясат осындай сынақ мақсатында жүргізілді. Бірінші саяси салада қазақ халқының тілі мен тарихын жою, саяси тәуелсіздігі шынайы егемендігінен айыру, Қазақстанда кіші қазан жоспарын жүзеге асыру. Әлеуметтік-экономикалық салада Қазақстанды елдің шикізат базасы ретінде дамыту. Ауыл шаруашылығын ұжымдастыру. Ұлтаралық қатынастар саласында ассимиляция саясатын жүзеге асыру есебінен республиканың ұлттық әлеуетін күш-қуатын жақсарту. 1937-38 жылдары репрессиялы қуғын сүргінге ұшырағандарға тағылған айып түрлері қандай болған? Халық жау деген, отанына опасыздық жасағандар, шпиондар, сатқын,
буржуазиял ұлтшыл деген. Осындай, жаза түрлері қандай болған екен. Жаппай өлім жазасына кесу, түрмеге қамау, тұтас жер аудару, қылмыстық әстерді қолдану, адамдардың кәдір қасиеттермен жанын жаралау деген. Күшпен жүргізілген депортациялардың ішінде ГУЛАГ деп аталған миллиондаған таңдаулы шаруалардың арнайы қоныс аударылғандардың азаматтық құқығы сақталды. Осы жылдары Батыс Украина мен Қиыр Шығыстан Қазақстанға Еділ өңірі немістер Сібірге депортациялар идеясы соғыстан алдында Қазақстан аумағында да тоталитарлық тәртіптің құрсауына алғаш қылардың бір болып Қазақ Республиканың НКВД бөлімдеріне лагерь еңбек қоныстары деген. Құрметті студенттер, назар аударыңыз, осы депортация кезіндегі фото құжаттар көрсетілген. Құрметті студенттер, 37 жылы қарашада Қарағанды облысын Асылбеков, Нұрсейітов, Гатаулин тағы басқа басшыларының үстінен жүргізілген сот процесі халықтың жан-жақты толқылауына ұласты. Алайда халық жауларының негізгі көпшілігі тағдыры КСРО жоғары сотының әскери алқасынан мәжілісінде екілік пен үштік атанған мен НКВД-нің ерекше кеңестерінде құпия жағдайда шешіліп жатты. 30-шы жылдардың ортасында Мирзаян, Кулымбетов, Нұрмаков, Рысқұлов, Жандосов, Жүргенов сынды көрнекті партия жаңа мемлекет қайраткерлері халық жаулары ретінде тұтқандалды. Құрметті студенттер, осы слайдта 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарда большевиктер Қазақстанда кіші қазанмен және жұмдастырумен ғана шектелген жоқ. Өз елінен халық жауларын әшкерлей бастады. Халық жауларын тізімне ең алдымен өз елі үшін аянбай тер төккен ойлы да білімді адамдар енгізілді. Осы слайдта көрсетілген бұл деген Алихан Бөкейханов, Мұржакеп Дулатов, Мустафа Шоқай, Тұрар Рысқұлов, Сәкен Сейфуллин, Ахмет Байтұрсынов және тағы-тағы басқалар көрсетілген. Назар аударыңыз. Саяси қуғын сүргін Қазақстанда 1928 жылдың ортасынан алаш қозғалысы қатысқан қайраткерлерді тұтқындаудан басталды. Оларға буржуашыл, ұлтшыл деген айып тағылды. Қазақстандағы ГУЛАГ лагерлер бас басқармасы лагерлерінің орналасты. 100 мың қазақстандықтар ГУЛАГ азабынан өтті, 27 мыңнан астамы атылды. Қазақстанда лагерінің жүйесі құрылды. Степлаг – далалық лагер деген. ЧСР – отанна опасыздық жасағандар отбасыларынан мүшелеріне арналған лагер деген. Алжыр деген лагер – отанға опасыздық жасағандар әйелдерінің Ақмола лагері. Карлак деген ерекше режимді Қарағанды еңбектен түзу лагері деген. Карлак азабын көргендер арасында одақ көлемінде белгілі ғалымдар, мемлекет қайраткерлері тағы басқалары да болды. Алжир өткеннен үйрелі елесі бүгіннің тарихи белесі деген. Құрметті студенттер, осы лагерде болған қысқаша сипаттама берілген, қандай азаматтар болған. Саяси қуғын сүргін құрбандарының Алжир мемориалды мұражай кешені көрсетілген осы слайдта назар аударыңыз. Степлаг лагері халық жауларына арналған ерекше лагер. 1940 жылы Кенгір өзенінің жағасында бұрынғы пионер лагерінің орнынан КСРО ішкі істер халық комиссариатының НКВД-нің ірі лагері болған. Саяси қуғын сүргін құрбандарының мұражайы Ақмола, Қарағанды арасында қой баған батық жарық даласында деген. Құрметті студенттер, назар аударыңыз осы слайдта. 1937 жылы
большевик коммунистік партияның, Иосиф Виссарионович Сталинмен, айналасындағында халық жаулары және олардың құйрышылықтары тұмамен жойдың қажеттігін жөнінде нұсқау барлық жерде қолдау тапты. 1936-38 жылдары Қазақстанда 25 миллион астам адам партиядан шығарылып, олардың 8,5 миллион адам халық жаулары тағы басқа айыптар тағылды. 1993 жылы республикада саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау туралы заң қабылданды. 30 мамыр осы күн саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні деп шешілді. Сталиннің жеке басына табынудың салдарынан тұтас бір халық өздерінің ең асыл азаматтарын айырылып қалды. Ашаршылық пен саяси қуғын сүргін құрбандарының еске алу күні Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу жылы болып аталған 1997 жылдан бастап атап өтіледі. Тәуелсіз Қазақстанда алғашқы болып қабылданған заңдардың бірі 1993 жылғы сәуірдің 14-шіндегі жаппай саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау туралы Қазақстан Республикасының заңы. Шетел ғалым Конвес өзінің «Большой террор» деген еңбегінде КСРУ-дағы тоталитарлық тәртіпті зерттеп, репрессияның көлемі туралы пікір таластарын бастамасын жасаған болатын. Сонымен кеңестік тоталитаризм тұсындағы саяси қуғын сүргін шындығын ең алдымен шетелдік зерттеушілер көрсетті. Алайда осы тұста КСРУ-да Коммунистік партияның 20-шы съезінен кейін түрме мен еңбектен түзету лагерлерінде болған тұлғалардың естеліктері мен әңгімелері шыға бастағандығын да ескеруіміз шарт. Сталиндік саясат бір жақты сынға ие болды. Саяси қуғын сүргін туралы еңбектер Леонид Брежневтің басқару жылдарында кенет азайған. Михаил Сергеевич Горбачев тұсында сталиндік қуғын сүргін әшкерлерген еңбектер көп жазылса да, ал одан кейінгі жылдарында Сталинге дейінгі кезеңдегі саяси қуғын сүргін тарихы жазыла бастады. КСРО-ның өзінде қуғын сүргін тақырыбы туралы тек қана диссиденттер жазған белгілі. Құрметті студенттер, 1936 жылғы Конституция КСРО-ның ұлттық көпұлтты мемлекет деп жариялануы. 1936 жылғы Конституция КСРО азаматтарын еңбек ету, білім алу, тынығу, қарттайғанда зейнетке шығуға құқықтарын бекітті. Құрметті студенттер, осы слайдта КСРО Конституциясы 1936 жылғы қысқаша сипаттама берілген. Назар аударыңыз. 1937 жылы 12 желтоқсанда кеңес халқы жаңа сайлау жүйесі бойынша КСРО мемлекеттік үкіметінің жоғары кеңесі сайлау өтті. КСРО жоғары кеңесі 1143 депутат сайланды. Конституция КСРО Конституциясы 1936 жылғы. КСРО жоғарғы кеңесінің төрағасы Михаил Калинин сайланды. КСРО-да социализм толық жеңіп шыққаны бекітілді. КСРО-ның 1933-41 жылдардағы сыртқы саяси қызметі, Еуропада ұжымдық қауіпсіздік жүйесін құру әрекеті. 1936-37 жылдарда Германияның агрессиялық саясат қолдап, Берлин-Рим-Токио белдігі құрылды. Ол КСРО Франция және Чехословакияның коллективті қауіпсіздік саясатына қарсы тұрды. 1938 жылы 29-30 қыркүйекте Мюнхен қаласында болған конференцияда елдердің келісім беруімен Чехословакияның Судет облысын Германия өзіне қосып алды.
ал 1939 жылы 15 наурызда Чехословакияны толық жаулап алды. 1939 жылы Клайпед портын иеленіп, Балтық теңіз жағалауында елдерге қауіп төнгізді. 1939 жылы 23 тамызда Герман кеңес елдерінің арасында соғыспау туралы келісімге қол қойылды. Бұл пакті тарихта Молотов-Риббентроп пактісі деп аталды. Бұл келісім 10 жыл мерзімге жасалды. Келісімге 1939 жылдың 23 тамызында Германия жағынан сыртқы істер министрі Йоахим фон Риббентроп пен кеңестік жағынан сыртқы істер халық комиссары Вячеслав Молотов қол қойды. Құрметті студенттер, осы слайдта Германо-советский договор о дружбе и границе между СССР и Германией документ осы құжат көрсетілген. Назар аударыңыз. Дүние жүзін таң қалдырған бұл шарттың құпия хаттамасы болған. Ол бойынша Эстония, Латвия, Литва, Финляндия, Бессарабия және Польшаның шығыс аймақтары кеңес одағының ықпалына көшетін болды. Сөйтіп, осы шарт негізінде КСРО мен Германия шығыс және батыс Европаны өздерінің экспансиялық пиғылдарына қарай бөліске салған. 1939 жылы 23 тамыздағы кеңес-герман пакті сол күні күшіне енді. Осыған байланысты Мәскеудегі кеңес ағылшын француз келіссөздері мағынасын жоғалтып, нәтижесіз аяқталды. Осындай КСРО-ның 200-дік саясаты байланысты Европадағы коллективтік қауіпсіздік жүйесін құру үшін жүргізілген жұмыстар сәтсіздікке ұшырады. Құрметті студенттер, бүгінгі лекциямызды дәрістің бекіту сұрақтары силабуста көрсетілген, назар аударыңыз. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыптың ұсылатын әдебиет. Осымен бүгінгі дәріс аяқталды. Назарларыңызға көп-көп рахмет. Сау болыңыз.